Тұрғындармен тілдесіп, толғандыратын мәселелерін білуі қажет. Нұр Отан партиясының аудандық филиалдарына партиялық комиссия мүшелері осындай кеңес берді. Бүгін аталған топ өкілдері биылға алғашқы жиындарын өткізді. Толығырақ әріптесім сабақтасын. Нұр Отан партиясының мүшелігінде өңірден 40 мыңға жуық азамат бар. Олар әр ай сайын партиялық жарна төлеулері тиіс. Былтырғы жылы жергілікті филиал қазынасына тиісті 97 миллион теңгенің 93 миллионы түскен. План по поступлению партийных взносов выполнен на 95%. Облыс бойынша жоспар 95%-ға орындалды. Ал Петропавл қалалық филиалы және Тимирязев, Мамлют, Ғабит Мүсірепов аудандарының филиалдары жылдық жоспарды орындамады. Көш соңында Тимирязев ауданының филиалы мұнда жоспар небәрі 54%-ға орындалып, партиялықтар 1 миллион 689 мың теңгенің жарнасын төлемепті. Ал Ғабит Мүсірепов ауданы бойынша қарыз 113 мың теңгені құраған. Жарналарда жинау бойынша жоспардың толық орындалмауының бірнеше себебі бар. Аудандағы кейбір ұйымдар мен кәсіпорындар жалақыны уақытылы бермейді. Әрі ауарайының қолайсыздығынан Шалғайдағы өкілдер жиналған жарналарда банк апарып төлей алмады. Бүгінгі таңда 2018 жыл бойынша қарыз толығымен жабылды. Жиында депутаттардың қоғамдық қабылдауларды жүргізу сапасы да қаралды. Комиссия мүшелерінің айтуынша, халық қалаулары азаматтар базналарын арқалап қашан келеді деп күтпей, жұртшылықпен өздері ашық диалогқа шығулары тиіс. Себебі баяндамалар бойынша бәрі жақсы, ал сараптама нәтижесі тұрғындарды әлеуметтік сала, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, баспанамен қамтусында түйткілдер көп толғандыратынын көрсетіп отыр. Отырыс барысында 7-20-25 бағдарламасының облыста жүзеге асу қарқыны да бағамдалды. Ұлттық банктің жергілікті филиалы директоры Диас Мэлстың сөзінше, бүгінде аталған жобаға қатысушылардың саны біршама артқан. Біздің өңірімізде 452 өтінім қабылданып, 286 өтінімі мақұлданды. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша салынған үйлер. Осы бағдарлама бойынша халық тарапынан сұраныс өте көп. Үстіміздегі жылы жерлестерімізге 7-20-25 ипотекалық бағдарламасы бойынша 851 пәтер берілмек. Оның жартысынан көбі, яғни 527-сі алғашқы жартышылдықта үлестірілетін болады. Саят Ермек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.